Ақтөбе облысындағы жантүршігерлік жол апатынан 8 адам опат болды. Қанды оқиға Самара Шымкент тас жолының Маржанбұлақ ауылы маңында тіркелген. Ауыр жүк көлігі мен минивеннің соғылуынан жеңіл машинаның жүргізушісімен бірге отырған 7 жолаушысы сол жерде тіл тартпай кетіпті. Дерекке сүйенсек, олардың барлығы Өзбекстан азаматы. Апат салдарынан темір тұлпардың да сүйегі ғана қалды. Алдын ала мәліметтер бойынша қозғалыс кезінде жүк автокөлігінің зөңгелегі жарылып, оның салдарынан жүргізуші және көлікті бақылай алмай, қарсы бағытқа шығып, салдарынан жол көлік оқиғасына келіп соқты. Жол көлік оқиғасының фактісі бойынша қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде, тиісті сараптамалар тағайындалды.